Облыс бойынша демалыс күндері карантин қағидалары жұмсартылады. Өңірдің бас санитарлық дәрігері Серікбай Қасмақасов жаңа қаулы қабылдады. Алдағы сенбі жексенбі күндері бұған дейін қызметтерін тоқтатуға мәжбір болған нысандардың жұмысы қайта жанданады. Яғни театрға баруға болады. Көрермендердің саны 50-ден аспауы тиіс. Сауда және ойын-сауық орталықтарындағы қоғамдық тамақтану орындарына да таңғы 9-дан түнгі 11-ге дейін жұмыс істеулеріне рұқсат беріліп отыр. Бұл жерде де келушілердің саны 50-ден артық болмауы керек. Сондай-ақ демалыс күндері тағы бірқатар нысандар қызметтерін қайта жандандырмақ. Сұлулық салондары, шаштараздар, косметикалық қызмет көрсететін нысандар, яғни алдын ала жазылу бойынша және де бір адамға 4 шаршы метрден кем болмауы тиіс. Фитнес орталықтар, спорттық сауықтыру орталықтары, тренажер залдары, спорт кешендері, сауналар, бассейндер. Толтырылу 50%-дан аспайтын, бірақ адам саны 50-ден көп болмауы тиіс. Балалар кабинеттері, түзету орталықтары, мектептен тыс қосымша білім беру ұйымдары, топтарда балалар мен ересектерге арналған курстар алдын ала жазылу бойынша сағат таңғы 9-дан 8-ге дейін рұқсат етіледі.